Сәлеметсің бе оқушым, менің ендігі түсіндіретін сабағым 14-ші сабақ евро, доллар, валюта мен орындалатын операциялар, ақша бірлігі. Евро дегеніміз не бізде? Евро енді біз күнделікті қолданыста біздің Қазақстанның ақшасы қандай? Қазақстанның ақшасы теңге. Дәл сол сияқты әр мемлекеттің өзінің ақшасы бар. Евро, доллар дегендерді біз естігенбіз, ол сөздер бізге бөтен сөз емес, ол таныс сөздер. Біз евро, доллар дегенде қандай да бір көп ақша екенін білеміз. Демек ол өте құнды ақша. Евро дегеніміз ол бізде Европалық одақтың бірыңғай валютасы. Біз мысалы Европа дегенде қандай мемлекеттерді білеміз, иә? Футбол ойнайтын балалар болса, иә? Модаға қызығатын қыздар болса, біз қандай? Франция, Англия, иә, осылардың барлығы біздің Европа мемлекеттері. Европа мемлекеттерінде қолданылатын ақша ол бірлігі, ол евро. Енді евроцент деген ақшаның ұсақ бірлігі. Бір евроның өзі 100 евроцент. Міне, мына суретке қарайтын болсақ, бұл жерде бізде 5 евро, 10 евро, 20 евро, иә, 20 евро, 100 евро, 200 евро, ең ірі евро ол 500 евро бар. Енді қараймыз. Мына жерде тұрған 1 евро және 2 евро ол мынандай ұсақ тиынмен. Бізде мысалға 100 теңгелік, 200 теңгелік деген тиынмен, осындай мынандай темір тиынмен болады ғой, қағаз ақша емес, 500-ден бастап қағаз ақша. Сол сияқты енді евроцент деген, бұлардың 1 еврасының ішінде 100 евроцент бар. Міне қараймыз. Сонда 1 евро, 100 евроцент, сол центтердің өзі бөлек. Доллар да сонда центке бөлінеді. 1 доллар бізде 100 цент болады. Мысалы, 1 теңгенің ішінде 100 тиын бар, бірақ біз ол тиындарды, ақша, ұсақ ақшаларды қолданбаймыз, иә? Енді қараймыз. 2 евро дегеніміз не бізде? 2 евро көбейтілген мына жерде 1, иә? Демек 1 евролықтан 2 болса, ол онда 2 евро болады. Ал мына центті қалай аламыз? Мына қара. 50 қанша цент болу керек бізде? 2 евро болу үшін бізде 200 цент болу керек қой. Демек 50 цент көбейтілген 4 болады мына жерде. Мына жерде 2 1 евро көбейтілген 2, 50 цент көбейтілген 4, сонда 50-ді 4-ке көбейтсек 200 болады. 200 цент бізде 2 евро болады. Мына жерде 2 евро болу үшін 10-ға көбейтеміз 20 центті. Мына жерде 20 цент қоя, 10 мен 20-ны көбейтсе 200 болады. Міне, мына жерде қанша болып тұр? 5-еу, әрқайсысына екеуден 10 болып тұр. Енді 200 болу үшін қанша? 10 центті қаншаға көбейтеміз? Керісінше 20-ға көбейтеміз. Енді әр суретте қанша ақша бар екенін жаз, евроның белгіленуін пайдаланып жаз дейді. 500 евро. Мына жерде қанша? 500 евро болу үшін 50 евро көбейту 10. Иә, мына жерде 500 болу үшін қанша? 20 евро көбейту 25, иә, күнделікті. Сонда қараймыз. Евроның белгіленуі, біз әдетте мына экскаватор дегендегі мынандай әріпті қолданамыз ғой, иә? Ал енді бұл жерде қандай әріпті қолданамыз? Міне, мына керісінше, сол экскаваторға керісінше, сосын мынандай бізде кішкентай 2 сызық болады екен, иә? Экскаваторда 1 сызық болса, бұл жерде 2 сызық. Сосын былай жазсаң, мына былай жазсаң, бұл евроның белгіленуі. Өзіміз ыңғайлап әдемілеп жазып алсақ та болады. Былай, иә, керісінше. Ал енді доллардың қолданылуын бәрі жерде білеміз. Мында S деген әріп сияқты, иә? S деген әріп сияқты, кейде үстін былай сыза саламыз. Онда ол доллар. Бұны біз жақсы білеміз. Енді қараймыз. Мына жердегі ұсақтауға ауызша айтып өттім. Соны жазбаша оқушың өзің жазып шықсаң болады. Енді келесі. Туристер танымал су бұрқақтарды. Су бұрқақ деген фонтане. Біріне жылына монеттермен 200 мың евро тастайды екен. Енді қараймыз. Танымал су бұрқақ дегеніміз, егер YouTube-тан қарап көретін болсақ, Римде, Италияда осындай бір фонтан бар екен. Сол фонтанға барған туристер міндетті түрде теріс қарап тұрып тиын лақтырса, армандар орындалады деген сенім бар. Сол сенім бойынша олар евро тастайды. 1 евро, 2 евро. Одан кейін болмаса центтер, мынандай қағаз ақша суға салсақ, ол мыжылып жаман болып кетеді ғой, иә? Ол езіліп кетеді, жоқ болып кетеді. Демек мынандай тиындармен лақтырады. Сол тиындарды теріп алса, фонтанның ішінен 200 мың евро болады екен бір жылдың ішінде. Ол өте үлкен ақша. Біздің теңгемен шаққанда ол өте миллиондаған көп ақша болады. Бұл қанша және қандай монеттермен болуы мүмкін? Монеттерді жинаудың
бір нұсқасын ойластыр дейді. Енді қандай болу монеттер дегеніміз, бұл жерде монеталар, е? 200 000 евро. Бұл қандай нұсқасы болуы мүмкін дейді. Енді 200 000 евро болу үшін қалай тастылады? Мүмкін нұсқаларды қарастырып, жазып шықсақ болады. Қазір оны көрсетемін, ана есінде сақта дегендерді. Доллар дүние жүзінде көптеген елдердің валютасының атауы, 1 доллар 100 центке тең. Ол бізде Қазақстанда да қолданыста бар ақша, е? Енді ақш валютасының қағаз ақшалары мен монеттеріне қара, мына соманы берілген ақша мен ұсақта және саны 524 доллар. 524 доллар ең ірі, ең ұсақ ірі евро 500 евро болса, долларда ең ірісі ол 100. Демек 524 алу үшін біз не істейміз? 100 доллардан 5-еу аламыз, 20 доллардан 1-еу аламыз, 2 доллардан 2-еу алсақ болады. 834 алу үшін не істейміз? 100 доллардан 8 аламыз, 20 доллардан 1-еу, 10 доллардан 1-еу, 2 доллардан 2-еу. Оны 4, 1 доллардан 4-еу алсақ болады, е? Енді мына берілген ақшалармен ұсақта және сана дейді. Центтермен алсақ та болады. Енді 1 цент дегеніміз ол 100-ден 1 бөлігі, е? 1 долларда 100 цент бар, 5 цент, 1 дайым, 1 дайым 10 центке тең, е? Оны 4-тен 1 доллар деген қанша болады? 1 долларда бізде 100 цент дедік қой, сол 100-ді 4-ке бөлсек, бұның алдыңғы сабақта үлестер түсіне 100-ді 4-ке бөлсек 25 цент. 2-ден 1 доллар дегеніміз 1 долларда 100 цент, 100-ді 2-ке бөлсек 50 цент. 1 доллар дегеніміз 100 цент болады. Енді осыларды жазып көрсетейін. Нөмір 3-ші есепте 200 000 евроны жаңа айтқандай қандай монеттерді жинаудың нұсқасын қарастыр деп тұр, е? Қараймыз оқушымыз неше болады? 200 000 1 евродан 200 000 тастауы мүмкін. Болмаса 2 евродан 100 000 тастауы мүмкін. 2 евродан 100 000 тастауы мүмкін. Болмаса, центтермен тастауы да мүмкін. 50 цент, 20 цент, е? Ол одан да өте үлкен көп ақша болады. Мен екі нұсқасын ғана жаздым. Енді мына жерде жаңа айтқандай 834-ті жазып шығуға болады. 524-ті де жаңа айтқандай мынау сияқты долларлармен жазып шығуға болады. Келесі есепке көшеміз. Евромен немесе доллармен берілген сомманы қандай қағаз ақшаға немесе монеттермен жинауға болатынын жаз дейді. Мына 35 евроны қандай, бізде евроның қандай түрлері бар еді? 20 евро бар мына жақта, иә? Және 10 евро бар, және 5 евро бар. Сонда қанша болады мына жерде? 20 қосу 10 қосу 5. 100 қосу 20 қосу 5. 1204 евро. Қалай болады? 500 қосу 500. Қосу 200, қосу 4 евро деген жоқ, 2 евродан 2-еу аламыз, е? 300 евро деген 200, қосу 100, қосу 5, қосу 2, қосу 1. Міне мына жерде көрсетілген мысалы 35 евроны тік төрт бұрыштан ал монеттерді дөңгелекпен қоршаймыз дейді. А, міне монеталар болса дөңгелекпен, ал қағаз ақша болса бізде тік төрт бұрыштан 10, 10, 10 деп алсақ болады. Болмаса біреуін 20, біреуін 10 қылып алсақ болады. 1, 2, 2 қылсақ болады. Болмаса мен жаңа айттым, 20, 10, 5 қылып барлығын қағаз ақшамен алсақ болады дедік. Бірақ мына жерде түрлі-түрлі жағдайларды қарастырған. Сол сияқты мынаған бірнеше вариант, мынаған бірнеше жағдай, мынаған бірнеше жағдай қарастыруға болады. Енді Қазақстанда ақшаларын танимыз өзіміздің теңгені. Ең ірі қағаз ақша ол 10 мың, ең ірі қағаз ақша 20 мың, бұрын 10 мың еді. Сосын 20 мың және 10 мың теңгеліктер. Оларды басқа қағаз ақшалармен ұсақтаудың екі нұсқасын жаз. Екі нұсқасын дегеніміз әрқайсысына. Мысалы 10 мыңды қалай ұсақтасақ болады? 5 мың қосу 5 мың, иә? Болмаса 5 мың қосу 2 мың қосу 2 мың қосу 1000. Ал мына 20 мыңды қалай жазсақ болады? 10 мың қосу 10 мың. Болмаса 10 мың қосу 5 мың қосу 5 мың деп жазсақ болады. Енді қараймыз. Тапсырманың орнына көрсетілген өлшем бірліктерін өрнекте дейді. 7-ші тапсырманы және 8-ші тапсырманы. 8-ші тапсырманы есептеуді оқушының өзіне қалдырам, ал 7-ші тапсырманы өлшем бірліктермен өрнектейтін есепті мен түсіндірейін. Нөмірі 7-сінде, әрбір қатарда, әрбір бағандағын жазып алдым. Мына екеуін килограммен, мына екеуін секундпен, мына екеуін минутпен өрнектеуіміз керек. Енді біз білеміз, 1 тоннада 1000 килограмм бар.
тонна деп өте үлкен нәрселерді айтамыз, массасы 1000 килограмм. Мысалы, мысалы астық, бір дәнді дақылдар, қандай да бір ауыл шаруашылық дақылдарын жинаған кезде тоннамен айтамыз, машиналардың салмағын тоннамен айтамыз. 1 тонна 1000 килограмм, 2 тонна 2000 килограмм, 3 тонна 3000 килограмм, 4 тонна 4000 килограмм. Міне, сонда 4000 килограмм және тағы да 9 килограмм. Қанша болады килограммен өлшеп кезде 4000 қосу 9, 4009 килограмм. Енді 1 центнер, ол бізде 100 килограмм. Сонда 1 центнер 100, 2 центнер 200, 3 центнер 300, 4 центнер 400, сол сияқты 9 центнер 900 болады, оған 3-ті қоссақ 903 килограмм болады. Мына жерде 1 минутта 60 секунд бар. 3 минутта 6 жердегі үшіміз 63 рет қоссақ 180, 180-ге тағы да 10-ді қосатын болсақ 190 секунд. 20 минут. Демек, 1 минутта бізде 60 секунд болатын болса, біз 20-ны не істейміз? 20-ны 60-қа көбейтеміз. Онда 2 жердегі 6, 12 болатын, 2 нөл қоям, 1200 секунд болады екен. 1200-ге 15-ті қосатын болсам, 1215 секунд. 2 сағат 40 минут, 1 сағатта 60 минут бар, 2 сағатта 120. 120-ға 40-ты қосатын болсақ, ол 160 минут болады. Енді 3 сағатта 180, 180-ге 25-ті қосатын болсақ, 205 минут болады. 8-ші тапсырманы үйге қалдырамыз. Ал енді мына жерде алған тауар, 9-ші тапсырма, алған тауарларына құны әртүрлі қағаз ақшамен төлем жасады. Артық қалған монеттермен қайтарып алды. Қайтаратын ақшаны монетпен жазудың бірнеше мүмкін болатын нұсқасын жаз дейді. Енді қараймыз. 14345 теңге болды супермаркетте біздің алған азық-түлігіміз. Оған 10000 теңгелік, 5000 теңгелік пен 15000 теңге ақша берді. Демек, қанша ақша қайтарады? Соны біліп алайық, қанша ақша қайтаратынын білу үшін не істейміз? Біз берген ақшадан біз азық-түліктің бағасын алып тастаймыз. Міне, 15000-нан азайтамыз 14345 теңгені. Осыған дейін сабақтарды мұқият қарап жүрген болсаң, қарыз аламыз мына жақтан, сонда 10-нан 5 азайтсақ 5, мына орнына 9 қалды. 9-дан 4-ті азайтам, ол болады 5. 9-дан 3-ті азайтам, ол болады 6. 4-тен 4-ті айтсам 0. Жазбаймын, енді 655 теңге болады. Сонда енді осы 655 теңгені, теңгені теңге деп толық жазсақ та болады, бірақ теңгені әдетте біз қысқартып ТГ деп жазсақ та болады. Сонда онда тиындармен қайтаруымыз керек. Тиындармен қайтаратын болса қанша болады? 600 теңгелік. 100 қосу 100 қосу 100 деп 6 рет жазсақ та болады. Және 150 теңгелік. Және қосылған 5 теңгелік. Бірнеше нұсқасымен жаз дейді. Енді 655 теңгені тағы да қалай қайтарса болады? 50 теңгеліктен 50 теңгеліктен 13. Сонда мынаны көбейтсе 650 болады. Қосу тағы да 5 теңге. Осындай көп қып жазуға болады. 20 теңгеліктермен және 10 теңге, 5 теңге, 10 теңгеліктермен, барлығын түгел 5 теңгеліктермен және қазір бізде қолданыста 200 теңгелік бар. 200 теңгелікпен жазуға болады. 200 теңгеліктен бізде 3-еу болады. Тиынның 200 теңгесі бар, монетамен берілген. 650 теңгелікті біз қалай алсақ болады? 20 теңгеліктен 20 теңгеліктен 2-еу болсын, 640 болды. Сосын 10 теңгеліктен 1-еу болсын. Және қосу 5 теңгеліктен 1-еу болсын. Міне бірнеше нұсқасын, өте көп нұсқасын жаза беруге болады. Ол оқушының өзінің логикасын дамытады. Енді 2 балада барлығы 8 монет болды. 2 баланың 1-еуі 1 монет, 2-шісі 3 монет жұмсаған кезде олардың қолындағы монеттері бірдей болды. Олардың әрқайсында қанша монеттен болған дейді. 1-еуі 1 монет, 2-шісі 3 монет жұмсаған кезде олардың қолындағы монеттері бірдей болды дейді. 2-еуінде қосқанда барлығы 8 болды. Енді қараймыз. 2 балада, 1-ші бала, 2-ші бала, 2-еуінің жалпы қосқанда 8 монетасы болды қолында. Енді 1-еуі 1 монета жұмсаған кезде, 1-еуі 1 монета жұмсаған кезде, минус 1, азайту 1 деме, және 2-шісі 3-еу жұмсаған кезде, немесе 2-еуі қосылғанда 4-еу жұмсады ғой, сонда 2-еуінің қолында 1-дей монета қалды дейді. Демек, қанша болды? 8-ден азайтамыз 1-ді, азайтамыз 3-ті, 4-еуі қалды. 2-еуінің қолында 4-еу қалды. Демек, әрқайсысында қанша болады? 4-ті 2-ге бөлетін болсақ, әрқайсысында 2 монетадан болды. Әр балада 2 монетадан болды. Енді сол 2 монетаға
жаңағы жұмсаған монеталарымызды қосатын болсақ, демек бірінші балада 3 монета болған, екінші балада 5 монета болған. Міне, 2 мен 3 пен 5-ті қоссақ 8, бірінші балада 3-еу, екінші балада 5-еу болған. Сонда 3-еу және 5-еу. Міне, бірінші бала 1-еуін жұмсаса, екінші бала 3-еуін жұмсаса, 2-еуін. Мына бірінші балада да, екінші балада да бірдей 2 монетадан қалады. Соңғы 14-ші тапсырманың 1-еуін көрсетем. Сатып алынған кәдесіме шетел валютасымен төлем жасау керек. 53 доллар болса, ол 20 доллар, 20 доллар, 10 доллар, 2 доллар және 1 доллар. Қағаз ақша болса 4 бұрыш, ал мына евроны берген кезде монета болса дөңгелек, қағаз ақшаны 4 бұрышпен көрсетеміз.